Сынағай, сонымен сұхбатымызды бастаймыз. Дізгіндеме Махаббат Бақытжанғыз, сондай-ақ біздің бүгінгі қонамызге жайғасты таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Нұралиев Самат, Сақ киностудиясының суретші аниматоры. Хош келіпсіз. Сәлеметсіздер ме? Сіздерге келгеніме өте қуаныштымын. Осындай бір сұхбатқа шақырғандарыңызға және жалпы көрермендерге сәлем бергім келіп тұр. Тамаша, олай осы сұхбатымызды бастаймыз. Енді Сақ киностудиясы деп те қатты таныстырудың қажеті жоқ шығар, өйткені бүгінгі таңда өзіміздің қаламыз тіпті еліміздегі көп деген жаңағы мультфильмдерді өмірге әкеліп халыққа ұсынуда, және де осы киностудияның белді аниматорсыз. Қараңызшы, бүгін жалпы дүниежүзілік аниматорлар күні екен. Сіздің осы салада жүргеніңізге қанша уақыт болды? Жалпы мен осы анимация саласында қызмет етіп, анимацияның жан сырын біліп жүргеніме 7 жыл, 13 жыл, кешіресіздер, 2007-де кірдім, 13 жыл қызмет етіп келемін. Яғни сіз мамандығыңыз суретші? Аниматор. Қараңызшы, енді бүгін таңда бұл сала жалпы қарқын алып келе жатыр, иә? Тапсырыста болу мүмкін, көптеген мультфильмдер түсіріліп те жатыр, және оның Шымкент қаласында түсіріліп жатқанына біз өте қуаныштымыз. Десек те 13 жыл бұрын осындай мамандықтың сұраныста болатындығы, жалпы мамандық сұраныста ма? Қазіргі таңда анимация деген енді мультипликация дейміз ғой қазіргі. Мультипликацияға сұраныс бар жерде ол мамандық керек етеді. Мысалға қазіргі таңда мультипликацияны біздің өзіміздің жалпы өңірде, жалпы осы елімізде жақсы сұраныста, балалардың көруі, жәндегі балалардың талабы. Сол себепті аниматор мамандар қазір қажет деп ойлаймын. Ал енді өзің тәжірибелі маман ретінде бүгінгі таңда келіп жатқандар көп пе? Немесе келіп тұрақтап қалады ма, жоқ тұрақтап кетіп қалады ма, қиынсынады ма, қалай өзі жағдай? Жалпы мамандар жайлы айтатын болсақ, қазіргі таңда жас мамандар өте көп. Осы салаға қызығатын? Осы салада, осы салаға бейімделген, осы салаға қызығушылығы басым, және де жақсы мамандар деп айтуға болады. Ол өзіміздің жалпы киностудияға да келіп жатыр. Олардың қазіргі техникалық меңгеруі, және де жаңа ойлары, жаңа фантазиялары деп айтамыз ғой, көзқарастары өте жоғары. Өзіме осы мамандардың осындай бір қызығушылықтары қуантады. Тамаша, ал сіз өз мамандығыңызды жақсы көресіз бе? Әрине жақсы көрем. Қалай жақсы көресіз? Жаңағыдай қанша уақыттың өткенін байқамай компьютердің алдында арнайы бағдарламаны қолдана отырып, кейіпкерлеріңіздің суретін салып, бейнелеп, оған бір ерекше көзқараспен жаңағыдай идеяңызды қоса отырып жұмыс атқаратын шығарсыз. Енді әрине ол не нәрсе болса да жүрекпен істелінген нәрсе, ол адам жүрегінен орын табады. Сол себепті қызығушылықпен барынша осы балаларға ұнаса деп жатамыз. Енді қызығушылық жақсы істеуге тұрсамыз. Демек, сіз жұмысыңыз атқару барысында алдағы уақытта бұл дүние дайын болған кезде балалардың көрген кезіндегі сәтін ойлап отырасыз ғой, иә? Әрине, біздің сыншымызда, біздің көрерменіміздің де көпшілігі осы балалар. Солар үшін істеп жатамыз. Сол себепті балаларға ұнауы ол біздің бірінші мақсатымыз болып есептеледі. Олардың жәндегі тәрбиелік мән беретінін етіп жасауымыз. Балалар үшін енді эстетикаға сай дейсіз ғой, иә? Әрине. Тамаша, ал енді осы 13 жыл бұрын жалпы білдіңіз ба осы саланы да тұрақты болып жұмыс істеймін, осы салада мен бір өзімнің несібемді табамын, немесе ұнайды деген сияқты, сұраныста болады деген сияқты, қалай келдіңіз деген ғой? Әрбір адамның алдында өзінің бір мақсаты болады ғой. Енді ол осы уақытқа шейін осы анимация саласында мультипликация жасап, қазіргі таңда бір 70-50-ден астам мультипликациялық фильмдерге қатыстым өзім. Сол себепті о бастан осыған қызықтым, мақсат қойдым алдыма, бір өзім бір осы дүние шығарсам, осы бір атым тегім бір осы бір көгілдір экраннан бір жарқ етсе жәндегі де деген ой болды, әрине, о бастан қызықтым. Бүгінде сол ойыңызға, мақсатыңызға жетіп отырсыз, иә? Мақсатымызға құдайға шүкір, иә. Және оның барлығы тек оймен ғана келген жоқ қой, тек ниетпен ғана келген жоқ қой, еңбекпен. Маңдай терімен дегендей. Жалпы қаншалықты оған немесе қиын жұмыс осы аниматорлық? Анимацияның жалпы қиындығы, оңайлығы, жақсылығы деп айтайық. Мысалы, анимация дегеніміз, ол сіз бір секундтық бейнені көру үшін 24 суреттен тұрады ол. Жалпы жәндегі... Бір секундтық? Бір секундтық. Сіз бір секундта, мысалыға,
Қасқағым сәтті қой, бір секунд дегенде. Қасқағым сәтті деп ойлаймыз, ал оны біз 24 сурет бейнелейміз содағы. Және адамның бұрылуы кезінде, мысалға адам қанша секундта бұрылады. Бір жарым секунд дейтін болсақ, және ол жерде ұжы бізде 36 кадр деп айтылады, және 36 сурет бейнеленеді. Сондағы бір секундта 36 сурет, сонда бір секундымызда 24 сурет. Соны бәрін бейнелейміз, енді ол бір қиыншылығы деп те айтуға болмайды, енді соны талап етеді жалпы. Енді қиыншылығы, қызығушылығы, да, соны деп ойлаймын. Өзіңіз расымен сіздің осы жұмыстарыңызды қарап, бұл анимация саласының аниматорлардың жұмысының оңай емес екенін көруге болады. Өзіміз ойлап қарасақ, бір секунд. Ал жапон мультфильмдердің орташа бір уақыты бір 5-7, 10 минуттық немесе 15 минуттық, кейде жарты сағаттық мультфильмдер болады ғой. Жалпы біздің киностудияның өнімдерін сұрап жатырсыз ба? Және де жалпы анимация. Жалпы сіздерге болсын, жалпы болсын. Жалпы ол анимациялық фильмдер, жалпы анимациялық емес, көркем фильмдер де мысалға ол екіге бөлінеді. Қысқа метражды, толық метражды. Толық метражды дегеніміз және де 1 сағаттан аса уақытты талап ететін. Ал қысқа метражды дегендеріміз ол 1 минуттан бастап жәндегі жарты сағатқа шейін созылуы мүмкін, 15 минутқа шейін созылуы мүмкін. Ол жалпы жәндегі жасаған адамның, жасаған режиссердің ойының білдіретін дүниесі. Сізге тапсырысқа да сәйкес болуы мүмкін, иә? Әрине, әрине, сұранысқа да байланысты. Сіздерде таңдау бола ма? Жоқ, мен мына тақырыпты жасай алмаймын, мен ана тақырып жасай аламын, жасаймын деген сияқты сондай бір талап. Енді ол кезге тапсырыстың барлығын орындай бересіздер ме? Енді анимациялық саласында болса, кез келген тапсырысты орындауға тырысамыз. Және оның кез келген болғанда, оның тәрбиелік мәні, және заңға қайшы болмауына сұранысын, солар ескеріледі. Ал өзіңіз үшін ең сүйікті кейіпкер, мен білмеймін енді қалай айтады сіздерді өзі, ең сүйікті салатын бір образ ба, не? Жалпы біздің осы Қазақстанның анимацияларының осы балаларға арналған фильмдерінің барлығында да тәрбиелік мәнді ескереміз. Сол себептен кішкентай балаларға болғандықтан менің өзім осы жас балаларға, бүлдіршіндерге салған дүниелерді өзім ұнатамын. Ұнайды, иә? Әрине. Тамаша. Соңғы кезде батырларға, иә, батырлар жырына қатысты эпостық жырларға. Эпостық жырлар болсын. Және де жаңағыдай бір әдемі біздің аталарымыздың балаларға ертегі айтып беріп басталатын әдемі оқиға желісімен басталатын дүниелерді көптеп көріп жүрміз. Десе де сіздің қолыңыз тиген деп айтсам айтайыншы, иә, сіздің еңбегіңіз сіңген қандай жобаларға қатыстыңыз, атап берсеңіз. Жалпы осы жәндегі айтып жатырсыз ғой, батырлар жыры жайлы деп, енді ол осы өңіріміздегі болып жатқан іс шараларға байланысты, мысалға Қазақ хандығының 550 жылдығына байланысты, мынау рухани жаңғырту бағдарламасы аясында жасалған дүниелерді, иә, мемлекеттік тапсырыстарды айтуға болады. Ондағы жәндегі біздің жасағанымыз мынау 550 жылдыққа арналған Қазақ хандығының Керей мен Жәнібек Қазақ хандығы атты фильміміз. Ол толық метражды болып есептеледі және ол көптеген мынау дүниежүзілік фестивальдарда орын алды. Оны да өзіміздің киностудиямыздан осы дүниелермен мақтана аламын. Айталық, бір секундтық немесе бір минуттық жаңағыдай эскиздерін дайындайсыздар ғой енді, иә, арнайы неде бағдарламаны қолдана отырып, иә, соған қанша уақыт жұмсайсыз? Ол енді жұмыс барысын сұрап жатырсыз, сол жайлы айтып түсіндіріп кетейін. Ол жұмыс барысы мысалға 10 минуттық анимациялық фильм жасайды дейік. Оған бірінші сценарий жазылады, сценарий талқыланады, ол жалпы бір адам жазып, бір адамның еңбегімен шектелмейді. Оны жалпы осы осы жобаға қатысып отырған барша қызметкерлер, ұжым бірлесе отырып, осыны талқылап, қай жерін өзгертуге болады, қай жерін күшейтуге болады, жәндегідей экранда жақсы көріну үшін, тәрбиелік мәнді жақсы жеткізе алу үшін талқыланады. Осыдан кейін бұған кейіпкерлер салына бастайды. Мысалға алайық, бір шал мен кемпір дейік, оның бір немересі бар дейік. Осы жәндегі үш кейіпкерді образын қалыптастырылады. Оның жәндегі мінез құлқы, іс әрекеттері, олар қандай? Ол жәндегі де бұзақы ма, жәндегі немересі бір ойшыл келеді ме, әлде бір орында тұрмайтын жәндегі де бір жүгіріп жүретін сондай бір кейіпкер ме? Мінез сипаттамасына сәйкес. Сипаттамасына соны талқылаймыз, және сол бейнеленеді. Одан кейін бұған
Жәндегі аниматик деп айтылады осы тілде, осы салада. Аниматик жасалады. Ол жалпы эскиз ретінде осы бүкіл 10 минуттықты эскиз ретінде құрастырып шығу. Жәндегі көрерменнен бұрын режиссердің жәндегі талапы бойынша, осы аниматорлардың несі бойынша осы жасалады. Оны сіз жәндегідей эскиз ретінде көресіз, жалпы мультфильм қалай болады, қай жерде жәндегі, мысалға... Кім қалай қимылдайды, кім қандай қадам жасайды, қай жерде камераны қалай қою керек, қай жерде жәндегі интерьерін безендіру керек, қай жерде жалпы бос орын болмауы керек, қай жерде тепе-теңдік сақталу керек, соның бәрі сызылады. Одан кейін барып, осы аниматор қызметкерлеріне беріледі. Ол жәндегі бір белгіленген уақытты алады. Анима жәндегі айтып отырмыз, 24 кадр 1 секундта деп. Сол себепті ол оның ұзақтығы жәндегі де осы аниматорларға байланысты. Ол біткеннен кейін ол дубляжға беріледі. Жәндегі актерларымыз осыны кейіпкерлерді дауысын жәндегі, дауыстайды. Содан кейін монтаж, ал одан кейін барып көгілдір экранға шығады. Десе сіздерге жаңа эскиз түрінде келеді ғой, түсінгенім материал эскиз түрінде келеді. Одан кейін сіздер соны арнайы бағдарлама көмегімен толыққанды етіп орындап шығасыздар, иә? Не талап етіледі сіздерден? Аниматор болу үшін не керек? Шыдамдылық керек сияқты менің ойымша бірінші, иә? Енді аниматорлар десек, бірінші ойға келетін шыдамдылық деп отырсыз ғой. Шыдамдылықтан бұрын бұл жерде көп нәрсені талап етеді. Ол шыдамдылық, жәндегі өзіңіздің фантазияңыздың жоғары болуын, жәндегі физикалық заңдылықтар білу. Ол өте математикалық заңдылықтарды білу, жәндегі сіздің кадрыңыз қай жерде ауыстыру керек, есеп, оның бәрі есеп. Физикалық дегеніміз, мысалға сізге бір суды бір неден құятын болсақ, оның физикалық тұрғыда қалай көріну керек ол шынайы өмірде. Соны сіз сақтай отыруыңыз керек. Бұзбауыңыз керек. Әрине, физиканы бұзбауыңыз керек. Сол себептен бастысы енді ол өз мамандығын сүйу, осы бір жақсы дүниенің шығуына сену деп ойлаймын. Мен сізге толықтай қосыламын. Жалпы кез келген салада сол істі атқару үшін, иә, бірінші өз мамандығын сүю керек сияқты. Әрине. Сүйсең ғана бір жақсы, жағымды, шығымды дүниелер шығатын сияқты. Тағы бір сұрақ қояйын, жалпы осы аниматор саласы табысты ма? Қаншалықты табысты? Енді мүмкін келемін деп жүрген жандар бар шығар, ойланып осы қадамға оқуға түссем бе екен деген сияқты бір. Өйткені сала дамып жатыр ғой. Абай атамыз айтқандай, еңбек етсең ерінбей, тояды қарың тіленбей деп, әр мамандық әр адамды өзінің адамды еш қалдырмайды деп ойлаймын. Табысты ма, табыссыз ба екенін енді Құдайға шүкір табысты деп ойлаймын. Енді ол адам өзіне байланысты дегеніңіз керек, өзіне байланысты еңбекті талап етеді. Егер емшек болсаң, әрине құрғаласың дейсіз ғой. Әрине, әрине. Десекте жалпы осы салада жүрген жандарды осы бір мерекемен құттықтаймыз. Сіздердің еліміздегі, өңіріміздегі осы бір саланы дамытуды атқарып жатқан жұмыстарыңыз расымен де көп. Кейде сіздер ана кадрдың сыртында дейді ғой, кейде осы ана фильм түсірген кезде кадрдың сыртында за кулисами деп айтады ғой. Сонда жандардың қатарындасыздар ғой, енді кейде жаңағыдай байқалмай қалатын шығарсыздар, атамай қалатын шығарсыздар. Десе де әр мультфильмнің соңында арнайы титрларда көріп тұратындарыңыз анық. Ол өшпейтін дүние, ол мәңгі қалатын дүние халықтың жадында, иә, архивте қалады. Іздеген адам жалпы оны тауып біліп жататын болады. Сол үшін сізге бүгін алғысым шексіз. Сіздерге де рахмет. Уақытыңызды бөліп бізге сұрақтарымызға жауап бергеніңізге және қызық сұхбат болды деп ойлаймын. Енді мереке қарсаңында әріптестеріңізді құттықтағыңыз келетін шығар, иә, пайдаланып қалыңыз. Мархабат, сөз сізде. Енді бүгінгі осы бір келіп жеткен дүниежүзілік аниматорлар күнімен барша аниматорларды, барша осы салада жүрген қызметкерлерді, жалпы өзіміздің ұжымымызды шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор бақыт, еңбектеріңізге творчестволық табыс, биік шыңдардан көріңіздер, жақсы бір өздеріңізді мақтан ететін, өзіңіз осы дүниемен мақтаныш ететіндей бір дүние жасап шығуларыңызға тілектеспін. Десе де осы саланы даму үшін бізге не жетіспейді? Осы сұрақты сізге қойғым келіп тұр. Бұл саланы дамыту үшін әрине ол мамандар, біріншіден жәндегі техникалық бір жаңа техникалық мүмкіншіліктер деп ойлаймын. Ал біздің жағдайымызда қазір? Ал біздің жағдайымызда осы бір жоғарғы осы дамыған техникаларда жұмыс істейтін мамандар деп ойлаймын. Олай болса осы мамандардың оқып расымен де қорықпай, иә, жаңағыдай именбей осы саланы таңдауға мүмкіндік бар, өйткені бұл сала дамып жатыр, тоқтап тұрған ештеңе жоқ, оған сұраныс та бар.
және де одан кейін табыста болады деген сияқты ойды қорытындағым келеді. Құрметті көрермен, таныстыра кетейін. Бүгін бізде қонақта болған Нұралиев Самат Сақ киностудиясының суретші аниматоры болды. Сұхбатыңызға рахмет. Сіздерге де рахмет. Арында қалыңыздар.